О, жарысқа қыздар келген бе, не? Ой, саған қарамайды, уайымдама. Е! Анау сабақты жаман оқиды дейді. Және үйленейін деп жүрген қызды тастап кеткен. Прикинь, еще оған повестка келген военкоматтан. Негізі очкариктер ақылды болады деп еді. Тосын сый, тосын сый, ағаң оралды. Құдағыма қарайсың, қортық. Е, қызың звондап жатыр, қыңсылап берейін бе? Айтып өткенімдей, бүгінгі жарысты біз жеңеміз. Мен елден ерекше білу керек бұны кеше. Қап, автобусым кетіп қалды. Бүгін сендерден мега донер мен блок кола. Кеше менің дәптерімді алып кетіп едің ғой, әкелдің бе? А, уайымдама, ол туалетіне бумага болып кетті. Е, не түрлерің мызғайып тұр, ей? Әлде желанияларың жоқ па? Ей, ойнамасаңдар, 90-дыққа екі қоям. Түсіндіңдер ме мені? Ойнаймыз ғой, ойнаймыз. Мен екі алғым келмейді. Батядан таяқ жейтін желание жоқ. Менің де екі алғым келмейді. Әйтпесе тағы да келесі жылға қалып қоям. Мен бір жылда қатарынан 12 екі алдым. Енді ДШ-дан алатын болсам. Маған бәрібір, мыналарды көрмесем болды.